Екібастұздың ардагерлер кеңесі төрағасының орынбасары Александра Подзорованың дерегіне жүгінсек, өңірімізде 20 мыңнан астам зейнеткер бар. Олардың 6-ы Ұлы Отан соғысының ардагерлері болса, 1057-сі еңбек майданына қатысқандар. Ал енді замандас ардагерлер клубына келетін белсенді аталарымыз бен әжелерімізді қолдау үшін бар жағдай жасалуда. Городской совет ветеранов создает. Қалалық ардагерлер кеңесі ардагерлердің қызығушылықтарына қарай түрлі шаралар өткізеді. Ол үшін ұзақ жасау орталығы ашылды. Соның шеңберінде бильярд ойынымен ойнауға мүмкіндік берілді. Қазір онымен 27 адам шұғылданып жүр. Вокалды тобымыз да бар. Ән айту үйірмесіне 50-ден астам адам қатысады. Онда олар хормен де жеке болып та ән салады. Компьютерлік сауаттылықтарын дамыту үшін IT сынып та ашылды. Зияткерлік шахмат ойынына әуестеніп жүргендер саны да 20-ға жақындапты. Және сол ойынды көпшілікке таныту мақсатында ұрпақтар сабақтастығы акциясы ұйымдастырылды. Соның шеңберінде оқушылар мен ардагерлер арасында қалалы турнир ұйымдастырылды. Сегодня мы впервые проводим товарищескую встречу. Бүгін біз ардагерлер мен оқушылардың жолдастық кездесуін өткізіп отырмыз. Ондай шара алғаш рет өтіп отыр және шахматты көпшілікке танытып тарату мақсатында ұйымдастырылды. Алдағы уақытта да өткізуге тырысамыз бұндай шараларды. Сол мақсатта бірнеше мектептермен келісім жасадық. Ардагер шахматшылар осы күні Белая ладья шахмат клубының шәкірттерімен шахмат үстелі басында кездесті. Айта кетуіміз керек, шахмат клубының қаламызда жұмыс істеп келе жатқанына көп болған жоқ. Соған қарамастан жетістіктері де баршылық. Есть призеры области. Облыс чемпионатының жүлдегерлері бар. Республикалық және халықаралық турнирлерге тұрақты қатысып жүрміз. Мария Анисимова биыл облыстық чемпионатта чемпион атанды. Диляра Төлегенова екінші орын алса, Әділ Борынбаев үшінші орынға қол жеткізді. Амира Ягудина 8 жасқа дейінгілер арасында ойнап облыс чемпионатының жүлдегері атанды. Зияткерлер бұл күні екі тур ойнады, яғни қарсыластар ауыспай әркім бір-бірімен кездесіп, екі ойыннан өткізді және солардың қорытындысы бойынша ардагерлер екі ұпай басымдығымен жеңіске қол жеткізді. Ұйымдастырушылар әр командаға да сыйлықтарын табыстады. Сондықтан бұл жарыстан ешкім үйлеріне құр қайтпады.